Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Қадірлі жақсылар, баршамыздың Құран оқығымыз келеді. Құранды сондай тәжвидпен әуезді оқығымыз келеді. Бірақ көпшілігіміз осы мақсатқа жете алмай жатамыз. Осы уақытқа дейін Құран үйрету саласында қызмет ету барысында бірнеше жағдайларды анықтап, 15 тақырып ретінде сіздерге ұсынғалы отырмыз. Құранды тәжвидпен оқуға, қатесіз оқуға кедергі болатын бірінші мәселе, біздің Құранды о баста транскрипциямен, яғни орыс харпімен жазып жаттаудан туындайды екен. Жағдайды түсінеміз. Біз намаз бастаған кезде, біз намаз қаза болып кетпесін, онсыз да кешіктіріп алуымыз мүмкін. Солай бастаған кезде бірден қаза болмас үшін намазды бірден бастау керек болады. Сондықтан біз араб тілін білмейтіндіктен транскрипцияға жүгінеміз. Мінекей өстіп бастаған әрекетіміз кейін созылып кетеді екен. Осының нәтижесінде араб тіліндегі дыбыс ерекшелігі, араб тіліндегі әріптердің ерекшеліктері ескерілмей қалады. Яғни, қазақ тілінде 42 әріп болатын болса, араб тілінде 28 әріп. Бірақ араб тілінің өзіндік әліпби ерекшелігі, бір араб тілінің әліпбиінде 3 с әріпі бар, 2 т әріпі бар, 2 д әріпі бар. Сол секілді өзіндік ерекшеліктері бар. Ал біз егер транскрипция жазған кезде, біз оны тек қана бір әріппен, яғни с әріпін жазған кезде бір ғана с жазамыз. Себебі қазақ тілінде 3 с жоқ. Мінекей осы ерекшеліктер ескермегендіктен біздің тіліміз транскрипцияға үйреніп қалады екен. Транскрипцияға қатысты тағы бір мәселе, жарайды, біз намаз бастаған кезде Фатиха мен Ихлас сүресін ғана жаттап, дұғаларды ғана сол транскрипциямен жаттап қойсақ болды екен. Онда жағдай жеңілдеу болатын еді. Ал біз кейбір бауырларымыз Құранды транскрипциямен хатым жасағысы келетіндер бар. Тіпті ондай транскрипциямен жазылған Құран кәрім басылып шыққан кәдімгідей. Осы мәселелердің бәрі біздің қателігімізді, яғни қателесуімізді ұзарта түседі екен. Транскрипция деген нәрсе біз түсінуіміз керек. Ол баспалдақ. Яғни біз ол нәрсеге уақыт тығыз болғандықтан мұқтаж болып, сол нәрсені үйрендік транскрипциямен. Біз намаз оқуымызға Фатиха сүресі мен Ихлас сүресі жетеді. Сосын өзінің намазының қосымша дұғаларынсыз, яғни негізгі керек дұғаларын да транскрипциямен жаттап алсақ болды. Осы нәрсемен бастасақ, ар жағын араб тілін оқып үйренуге тырысуымыз керек. Кәдімгі мұғалім сәниден, мешіттегі ұстаздардан, осы Құран саласында Құран оқытып үйретіп жүрген мұғалімдерден, ұстаздардан үйренуге тырысуымыз керек. Араб тілін үйренуге тырысуымыз керек. Себебі транскрипция ол толыққанды араб тілінің оқылуындағы қатесіз нұсқаны бере алмайды ешқашан. Сондықтан бұндағы шешім, сіз намазды 2 сүремен бастадыңыз, болды, сіз транскрипцияны тоқтатыңыз. Бұдан былай сіз араб тілін кәдімгі мұғалім сәниден араб әріптерімен үйренуге тырысыңыз. Осыны бастаңыз. Сонда сіздің Құран кәрімді дұрыс оқуға қадамыңыз солай басталады. Өз басымнан өткен бір мәселе, Құранды алғаш намаз оқып бастаған кезде бізде транскрипциямен үйрендік. Одан кейін қосымша сүрелерді транскрипциямен жаттадық. Тіпті кейбір ұзын сүрелерді транскрипциямен жаттап алғандарымыз болды. Кейін осы қателікті түзеу үшін біз көптеген уақытты жоғалттық. Себебі тіл сол транскрипциямен оққанға жаттығып қалған, соған көніп қалған. Оны түзеу үшін көп уақыт кетті. Сондықтан сіздерге айтарым, транскрипцияны тек қана бастапқы кезде, енді үйреніп бастаған кезде ғана, сол 1-2 сүре жаттау үшін ғана қолданыңыздар. Одан кейін кәдімгі араб тілі әліпбиін өз ерекшелігіне сай жаттауды үйреніңіздер. Аллах тағала баршамыздың ілімімізді арттырсын.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.